Ассаламу алейкум, құрметті телекөрермендер. Қазақстан Ақтау телеарнасы болашағы біртұтас ел айдарының жалғасы іспетті, қазақ тілін үйрену бағытындағы кезекті сабағын назарларыңызға ұсынады. Здравствуйте, уважаемые телезрители! Телеканал «Казахстан Актау» предлагает вашему вниманию очередное занятие по изучению казахского языка, как продолжение передач под рубрикой «Болашағы біртұтас ел». Бүгінгі сабағымыз «Еңбек, өмір, ажары» тақырыбын арналып, кәсіптер туралы сөз қозғамақпыз. Наш сегодняшний урок посвящается теме «Труд, краса жизни». Сабақтың мақсаты – сөйлеу дағдыларын жетілдіру, ой өрісін дамыту, еңбекті бағалай білуге, еңбек адамдарын селай білуге тәрбиелеу. Цель урока – совершенствовать речевых навыков, развитие интеллекта, ценить труд и уважать трудящихся. Әлемнің әміршісі ол еңбек. Адамды тәрбиелейтін мектептің бірі әлбетте еңбек екені баршамызға белгілі. Еңбексіз адамның өмір сүре алмасы анық. Адам қоғамдағы өз орнын еңбек ету арқылы ғана табатыны белгілі. Миром правит труд. Одной из главных школ жизни, безусловно, является труд. Без труда человек не сможет прожить ни дня. Достойное место в обществе каждый находит благодаря своему труду. Еңбек өмірді қоғамды ұстап тұрған негізгі тұтқа. Еңбек тіршілік көзі. Еңбек адамның жан дүниесін жаңғыртып, жігерін жанып, ой қиялына қанат бітіретін бірден-бір құдіретті күш. Труд – основа жизни, общества. Труд – источник жизни. Труд возрождает души людей, является единственной могучей силой, окрыляющей человеческие мечты. Адамның адам болуында еңбек шешуші рөл атқарады. Адамзат еңбекті, еңбектің құралдарын жетілдіре отырып, өзі де жетіліп кемелдене берген. Сондықтан қоғамның даму тарихын еңбек пен еңбек құралдарының өзгеру, жетілу тарихы деуге де болады. Тіршілік жағдайының қиындауы еңбекті күрделендіреді. Еңбектің арқасында табиғи заттарын еңбек құралы етіп, отты сөндірмей пайдаланады. Топтасып аң аулады, бір-біріне көмектесті. Энгельс айтқандай, адамды адам ететін ол еңбек. Труд является решающим фактором в становлении человека, совершенствуя труд и средства труда, совершенствовалось и само человечество. Поэтому историю развития всего общества можно назвать и историей развития и совершенствования труда, орудия труда. По мере усложнения условий жизнедеятельности, более сложным становился и труд человеческий. Благодаря труду люди, используя природную среду как средство труда, добывали огонь, вместе охотились на зверей, помогали друг другу. Как говорил Энгельс, труд облагораживает человека. Қоғамның әрбір даму сатысына байланысты еңбек құралдары да жетіле бастады. Еңбек құралдарының жетілуі қоғамдағы кейбір топтардың сана-сезіміне еңбек қатынастарына байланысты өзгерістер әкелді. Алғашқы адамдар еңбек ету арқылы тек күн көріс қамын ғана ойласа, кейінгі дәуірлерде артық еңбек өнімдерін сату арқылы өзінің әл-ауқатын көтеріп, баю жолдарын көздей бастады. Бай адамдар өзінен төмен әлсіз жандарды еңбек күші ретінде пайдаланды. В зависимости от каждого этапа развития общества и развивались средства труда. Совершенствование средства труда привело к тому, что в создании некоторых слоев общества изменились взгляды к трудовым отношениям. Если первобытные люди посредством труда решали свои проблемы, то в следующих этапах развития общества некоторые люди, реализуя свои продукции труда, начали искать пути обогащения. Богатые люди начали эксплуатировать труд более слабых. Еңбектену тек адамға ғана тәндеген пікір бір жақты. Жануарлар мен құстар да тіпті жәндіктерде дамыл таппай еңбектенеді. Бұл ретте құмырсқа елінде деген әңгіме де құмырсқа илеуіндегі әр бөлмені пайдалану ретіне қарай аналық құмырсқа бөлмесі, балалар бөлмесі азық қоймас деп атауға болатын бөліктерді құмырсқалардың қаншама еңбегінің нәтижесі екенін айтуға болады. Сондай-ақ бал арасының қалай ұя салатынын айтсақ та жеткілікті. Труд характерен не только человечеству. Трудятся животные и птицы, и насекомые тоже. Свидетельством этому можно привести отрывки из рассказа «В мире муравьев», где говорится о непрерывном усердном труде муравьев, распределении ими жилища в зависимости от их использования, как комнату муравья, самки, детская комната, продуктовый склад. Кроме этого, достаточно рассказать о том, как пчелы, медоносы строят свои гнезды. Адам өміріндегі еңбектің маңызы туралы баяндалатын мәтінге назар саламыз.
Адам еңбегімен жасампас, жануарлар да еңбектенеді. Бірақ қанша еңбектенгенмен, адам еңбегінің олардан зор айырмасы бар. Адам еңбегі оймен, санамен, ақылмен істеледі. Адам табиғатта кездеспейтін алуан түрлі күрделі заттарды, бұйымдарды ақылмен ойлап жасайды. Дегенмен оны алғашқыда табиғаттан көріп, үйреніп кейбір заттарды ойлап тапқан екен. Аспанда қалықтап ұшқан құсқа қарап, ұшақты ойлап шығарды. Бал арасының ұясын, ағаш жапырақтарының діңі, бұтақтарының орналасуын, құрылымын зерделеп, алуан түрлі ғимараттар салды. Құмырсқа илеуіне негізделген қалалар тұрғызылды. Балықтың жүзуіне қарай отырып, кемелер жасалды. Табиғаттағы инелікке қарай отырып, тігұшақ жасады. Осы айтылған мысалданақ адам еңбегінің жасампаздығын байқаймыз. Сондықтан еңбек тіршілік үшін ауадай қажет. Онсыз бір күнде өмір сүруге болмайды. Адам өз қолымен жасайтын еңбегі әрі сарқылмас жігермен құдіретті. Еңбектің арқасында адам жетіліп, дами бермек. Еңбек адамның денесін шынықтырып, мінез құлқын қалыптастырады. Еңбеге ту адам баласына тапсырылған іске деген табандылық пен ынта жігерді, құндылықты, тындырымдылық пен жауапкершілікті талап етеді. Адам ерінбей еңбек ету арқылы қуанышқа, шаттыққа бөленеді. Еңбек сүйгіштік, еңбек қорлық және еңбекті бағалай білген адам өмірінде құрметке бөленеді. Назарларыңызға мәтінде ұсынған негізгі тірек сөздермен танысайық. Еңбек ету. Трудиться. Еңбек құралы. Средство труда. Еңбек қор. Трудолюбивый. Еңбек ақы. Оплата труда. Еңбек демалысы. Трудовой отпуск. Қоғамдық жұмыс. Общественная работа. Табандылық. Усердие. Күн көріс. Существование. Қоғамдық даму. Общественное развитие. Өнім. Продукция. Бұйым. Изделие. Ғимарат. Здание. Еріншек. Лентяй. Құрметті көрермен, өткен сабақта біз мамандық атауларымен танысқан болатынбыз. Ал бүгін кәсіп атауларымен танысатын боламыз. Уважаемые телезрители, на прошлом занятии мы познакомились с названиями профессий, а сегодня мы знакомимся с названиями ремесел. Дихан. Хлебороб. Темір ұстасы. Кузнец, гончар. Етікші. Сапожник. Тігінші. Швея, портной. Құбыр тазалаушы. Трубочист. Атбегі. Конюх. Жүк ілуші. Стропольщик. Құрастырушы. Монтажник. Бүгінгі сабағымызда қазақ тіліндегі еңбек және оның маңызы, кәсіпшілік туралы мақал мәтелдермен танысатын боламыз. Ер дәулеті еңбек. Труд – богатство джигита. Ердің атын еңбек шығарады. Имя джигита – трудом славится. Бақыт кілті еңбекте. Ключи счастья в труде. Орақшы орақ таңдамайды, батыр жарақ таңдамайды. Жнец серп не выбирает, батыр оружие не выбирает. Тігіншінің азығы инесінде. Портнова кормит иголка. Хабарымыздың екінші бөлімі терминологиялық хабаршы деп аталады. Бұл бөлімде Қазақстан Республикасы үкіметінің жанындағы Республикалық терминология комиссиясының бекіткен терминдермен таныстырамыз. Ветровые нагоны. Жер айдаған су. Абразия. Жемірлу.
рукав. Жин кубур. Зажим рукавный. Жин кубур кыскыша. Ящик для рукавов. Жин кубурга арналган жешик. Досмотр. Жети тексеру. Сборно-эвакуационные пункты. Жиналу эвакуациялау пункттері. Радиационная авария проектная. Жобалық радиациялық авария. Истребительная авиация. Жойғыш авиация. Полыня. Жылым. Пункт обогрева. Жылыту пункты. Эвакуация пораженных. Зақымданғандарды эвакуациялау. Очаг поражения. Зақымдану ошағы. Длина выдвижения колена. Иеннің жылжу ұзындығы. Инсектициды. Инсектицидтер. Интразвуковое оружие. Интрадыбыстық қару. Влага капиллярная. Капиллярлық ылғал. Установление карантина. Карантин жариялау. Карст. Карст. Волна помеха. Кедергі толқын. Маңғыстау ынтымағы жарасқан құтты мекен. Тарихы терең өлкеде бүгінгі күні түрлі ұлт өкілдері тату тәтті өмір сүруде. Өзара ынтымақтың көрінісі ұлтаралық татулық пен түсіністікте. Маңғыстаулықтар бір-бірін оңай ұғысады. Себебі оларды ортақ мемлекеттік тіл, қазақ тілі біріктіріп отыр. Қазіргі таңда әлемнің алпауыт мемлекеттері көп тілді әсіресе халықаралық тілдерді меңгеруді маңызды міндет деп санайды. Қазақ елі де өркениеттен кенже қалмай, ел болашағы үшін қарыштап дамып келеді. Үш тұғырлы тілді оқытуда білім ошақтарында барлық жағдай жасалған. Мұның барлығы да заман талабы. Мәселен, Қазақ-түрік лицейінде бұл бағыттағы жұмыстар жақсы жолға қойылған. Андрей Ершов 16 жаста. Жас болса да, қазір ол 4 тілді білет. Білімді оқушы облыс орталығындағы Қазақ-түрік лицейінің 11-ші сыныбында оқиды. Ол көптеген облыстық және республикалық жарыстарға қатысып, жеңімпаз атанған. Қазақ тілі маған өмірімде өте көмектеседі. Қазақстанда тұрған соң енді автобуста, көшеде кез келген адаммен сөйлей аламын. Енді орыс тілі мен ана тілім болған соң еркін сөйлеймін. Үйімде орысша сөйлеймін ата-анамен. Олар қазақша, ағылшынша білмейді, бірақ мен оларды үйренуге сұраймын да. Айтамын оларға, оқыңыз әлі кеш емес деп та. Озық білімді жастар еліміздің келешегі өздеріне байланысты екенін жақсы түсінеді. Елге мықты қорған болып, оған лайықты қызмет ету үшін жан жақты дамыған тұлға болуымыз қажет деп санайды ақтаулық оқушы Владислав Садовский. Ол да 4 тілде өз ойын немін еркін жеткізе алады. Әр тілдің өз пайдасы бар. Мен қай тілде сөйлесем де мені түсінеді дейді Владислав. 6-шы сыныпқа дейін мен қазақ тілін білмедім мүлдем. Бірақ Қазақ-түрік лицейіне түскенде мен қазақша үйрендім, сөйлеп үйрендім, себебі мұнда барлығы қазақша сөйлейді. Сол үшін менің достарым қасында жүріп, қазақша сөйлеп үйрендім. Сөйтіп, мен қазір көріп тұрсыз қазақша сөйледім. Елдің елдігінде, бірлігінде анықтайтын тіл екені белгілі. Үш тұғырлы тіл өмірлік қажеттіліктен туындаған идея. Қай заманда болсын, бірнеше тілді меңгерген мемлекеттер мен халықтар өзінің коммуникациялық және интеграциялық қабілетін кеңейтіп отырған. Бірнеше тілде еркін сөйлейді, жаза да білетін азамат өз елінде де, шетелде де бәсекеге қабілетті тұлғаға айналатыны сөзсіз. Қазақстанның әлемдегі бәсекеге қабілетті елдер қатарына кіру мүмкіндігін арттыратын жағдайдың бірі үш тілді қатар меңгеру. Үш тілді еркін меңгеріп, әлемнің кез келген бұрышында адамдармен ортақ тіл табыса білетін жастарымыздың көп болуы қуантады. Құрметті көрермен, сабағымыздың негізгі түйіні еңбек
қуаныш, жалқаулық, айрылмас азап деп. Олы Абай атамыз айтқанда ешқашан жалқау болмау керек. Еңбек етпесең не ұрлыққа, не қорлыққа барасың. Еңбек қана адамның жанын жарастыққа, ризалық сезіміне бөлеп, бақыт етеді. Еңбек етсең ешкімге тәуелді болмайсың. Атың да, атағыңды да шығаратын еңбек. Өмірде үлкен еңбексіз ештеңеге де қол жетпейді. Адам өмірінде өзіне ыңғайлы, өзі қызығатын қолынан келетін істі істесе, еңбегінің өзіне де, өзгеге де пайдасы мол. Жемісті болып, еліне, халқына пайдасы берекелі болады. Бүгінге осы сіздермен бірге болған әріптесі Мұхаммед Қазанғапов және мен Әсем Сартбаева. Эфирде қайта көріскенше, аман сау болыңыздар.